Менің арнама қош келдің. Бүгін декоративный жастықша тігеміз. Ол үшін ұзын жолақша етіп қиып аламыз. Бұл жолақшаның ені 5 см, ал мен ұзындығынан 1 метр етіп алдым. Енді біз осы маталарды қосып тігіп шығамыз. Шатасып кетпеу үшін қасындағы матаның үстіне оң бетін бір-біріне қойып, осылай бір-бірінің үстіне қойып тігіп шығамын. Алдымен осы төртеуін тігіп аламын, содан соң қалғанын қосып шығамын. Екі детальді қосып тігіп болған соң, ортасын ашып, теріс бетінен үтіктеп шығамыз. Үтіктеген кезде тігісін ашып үтіктеп аламыз. Барлығын осылай үтіктеп шығамыз. Міне осылай екі детальдарды қосып шықтым. Енді біз осылардың барлығын қосып тігіп шығамыз. Барлығын қосып тігіп болдым. Енді осы тіккеннің ширинасын өлшеп шығамыз. Ширинасы 30 см болды. Енді осындай ұзындығынан да 30 см өлшеп, 30 см-ді төрт бұрыш етіп қиып аламыз. Осындай төрт бұрыштыдан және біреу қиып аламыз, 30-да 30 етіп. Енді бұны бұрыштан бұрышқа қарай сызып қиып аламыз. Екеуін де бірдей етіп қиып аламыз. Енді асықпай видеоға қарап, дәл мен жасағандай істеп шығыңыздар. Алдымен екі детальдан қосып тігіп аламыз. Осы екі детальді қосып тігіп алам, содан соң екеуін қосып шығамын. Керекті өрнекті тігіп шықтым. Енді астарын қиып аламыз. Дәл сол матадан матаның үстіне қойып, бірдей етіп қиып алдым. Оң бетін бір-бірінің үстіне қойып, тігіп шығам. Тігіп жатқанда оң бетіне айналдыру үшін 10 см-дей ашық қалдырамыз. Жастықтың ішін холофайтермен толтырып шықтым. Ине жіптің көмегімен
шетін қосып тігіп шығамын. Әп-әдемі декоративный жасықшамыз дайын болды. Видеом сізге пайдалы болса, каналыма тіркеліп, лайк басып қолдап кетіңіз.